Әлемнің жарығын сыйладың сен маған. Даланың әр гүлін жинадың сен маған. Сен берген құстардың қанатын самғаған. Балалы құштарым өзіңе арналар. Әлдиле баяла өсірген жемісі, самал жел саяба құшағың мен үшін. Өсейіп кетсем де мен саған сәбимін. Көліңді көктемде көзіңмен танимын. Есейіп кетсем де мен саған сәбимін. Көліңді көктемде көзіңмен танимын. Өтеуге борышым анашым жан сырым. Іздедім сен үшін әлемнің асылын. Әлемнің байлығын сыйлар ем кеш мені, сыйлар ем ай күні. Қолыма түспеді әлдиле баяла өсірген жемісің. Самал жел саябақ құшағым мен үшін. Есейіп кетсем де мен саған сәбимін. Көңілімді көктемде көзіңмен танимын. Ал енді бұл айналайын, мен мынау осы той иесінің дәмелінің ағасы болам. Бұның әкесі дәмеліні, менің інім айтшыма деген. Сол міне кеңес деген жерде тұрған. Мына қызы қуанышқа қарындасым шақырғаннан кейін келіп қалдым. Жасым 85-те. Соның қуанышын бөлісіп осы аман есен деніміз сау менің арқасында осындай қызық қуаныштар бола берсін деп сондай тілекпен тілек айтайын деп сол қарындасыма кеттім. Бұл бала дәмелі жас кезінен өзі сондай өткір, сондай алымды бала еді. Сібір сүйкімді. Енді өмірі әртүрлі жағдайлар болады ғой. Өмір деген нәрсе, жолдасы қайтыс болғаннан кейін үш бала менен, жас кішкентай үш бала менен жесір қалып, содан өз қолы өз аузына жетіп осындай зейнеттікке шығып отыр. Өмір жасы ұзақ болсын, ден сау болсын, балаларын қызығын көрсін. Енді өмір деген нәрсе күрес қой. Сол күрестің арқасында осындай дәреге жетіп, міне осынша ағайын туған туыс бауыр жұрағаттарды шақырып үлкен той жасап жатыр. Той қайырлы болсын, қызы қуанышы бола берсін. Еліміз заман, халқымыз тиш болсын. Мынау енді жаңарып жатқан заманда еліміз жаңарып бақытты, қызықты, қуаныш шаттыққа Алла жеткізсін. Бәрінен дағы тыныштық болып еліміз аман болсын, халқымыз тыныш болсын. Мы будем отмечать мамину пенсию и день рождения. Желаю тебе, мама, здоровья крепкого, чтобы ты никогда не старела, никогда не унывала, чтобы улыбка оставалась на твоем лице. Долголетие тебя, мы тебя очень сильно любим и постараемся, чтобы сегодняшний той прошел на ура, на все 100. Мен дәмен апас боламын, сол бүгінгі той жақсы өтсін, өтсі деп тілейміз. Сол міне құдалар, туыстар бәрі жиналып жатыр осы тойға. Енді той жақсы өтсін деп ойлаймыз.
жарайды, енді мынау дәмен, мына зейнеткерлікке шығып атқан тойың қайырлы құтты болсын, денің сау болсын, осы әулеттің президенті болып жүре бер, бәрін басқарып, бәрін орын-орында қойып, мынау бүгінгі жасап атқан тойың жақсылықпен өтуге жазсын, бақытты бол. Той-тойға ұласын. Бүгін өте керемет күн, апамыздың зейнетке шығу тойы, өте қуаныштымыз. Мен шын жүректен апамды құттықтаймын, тілейтін зор денсаулық, өмір жасы ұзақ болсын, балапандарының қызығын көріп, зейнетте, мен қалай енді дейін, жақсы болатындай болсын бәрі, немере сүйіп жатыр, шөбере сүйетіндей болсын. Енді апам жолын бізге де беретіндей болсын, соған мен тілектеспін, өте қуаныштымын. Қаншама қонақтар келді, ауылдан сыныптастары келді, біз өте қуаныштымыз. Тілейтін зор денсаулық, қаншама өмірде жақсылық бар, бәрін осы апама тілеймін. Ассаламу алейкум, жақсылыққа келіп отырған ағайын. Құда жекшат, бауыр, дос, өрі жұрт, қайым жұрт. Менеке туған тойымызға қош келіпсіздер. Менеке бүгін бәріміз, үлкен кіші кәріміз, жақсылыққа ат байлап, жамандықты қақ байлап, ізетті инетіп, иманды түйметіп, осындай үлкен әулетте жақсылық той, қуаныш, есеп беру тойы деп, әр тараптан, жар тараптан осындай бір керемет мейрамханаға жиылып, алдымызға дәмдеп бұйырып келіп отырмыз ағайын. Бірімізге ардақты аға, бірімізге құрметті әже, қадірлі дос, супер құдағи, керемет, фантастическая подружка, дәмелі Айтжұмат қызы. Бүгінгі қуанышта еңбегімнің жемісін көретін, зейнеті көретін шаққа келдім деп, мен зейнетке шықтым деп, осындағы барша осы уақыттан бері араласқан, дос болған, танысқан, табысқан барша ағайындарын ақ дастархан басына шақырып отырғай. Мереке отырмасын деп бір шаққа басып қой! Енді міне, қадірлі көпшілік, бүгін той деп бәрімізде көтеріп көңіл күйме келіп отырсақ, бірінші кезекте бұл есеп беру тойы. Әрине, бүгінгі қуанышта анамыздың қуанышы, анамыздың шаттығы, сыныққа сылтау тауып, әрине, біз бүгін анамызға той істеп берейік деп, балалары жүгіріп жүрген жайы бар, олай болса, тағы да бір шапалақ соғып, қошемет, қошемет, біздің дәмелі ананың балаларын керемет әнімен, сәнімен ортамызға шақырайық ағайын. Жарығым сыйладың сен маған, жағаның әр гүлі жинадың сен.
Бәрекелді, шапалақ қайда, қошемет қайда, не баша бұрды, бұрды, бұрды жетімді аплодисменті, дамы господа. Мамамыз жылап көйтіп қойды, келіңіз ортаға. Мама да мені, ваша аплодисменты, друзья, ваше восхваление, ваше вау! Берекеңіз құтты болсын. Рахмет. Мен мына жерде отырған қонақтардың арасынан ең кем дегенде 20 отбасыны білемін. Себебі сіз екеуіміз, мен бір өзім емес, сіз екеуіміз сол кісілердің тойларын өткізгенбіз. Сіз ұйымдастырғансыз, мен басқарғанмын. Қайда сол ағайындар? Неге шапалақ соғып қойып жатыр құдай? Зейнетке просто по документам шығып жатыр. Мы же дальше будем зажигать, точно? Болды, мы будем еще зажигать. Шапалақ соғыңыздар, қошемет көрсетіңіздер. Мерекеңіз тағы да құтты болсын. Жайғасайық. Тамаша бір тілек болсын, ниет болсын, осыны қуанышқа келіп отырған осы әулеттің үлкендері де үлкен құрметпен ортаға шақырып келіп отыр. Теміртас атай менен Әсия жеңгей бастаған, Мырзатай Әдия, Рәмзия Құдағи, Майкен, Жылқыбай Надя, Райхан апа, Роза апа, Елен тәте, Алтын апа, Роза нағаш апа, Оразбай Қарлығаш, Ақыл Раушан, Төлеген, Күлпаш атты қонақтарымызды ортаға шақырайық. Шапалақ соғыңыздар, қошемет көріңіздер. Бүгін той деп жатырмыз. Бүгін біз Нәмелі ханымды зейнетке осылай үлкен думан тоймен, әнмен, сәнмен шығарып салып отырған жайымыз бар. Жақсылыққа қош келіпсіздер. Енді мынау жаңылмаса, сол пенсияда пәлен уақытта білген жүрген опытный пенсионерлерден молодая пенсионерочкаға бір жақсы ақыл кеңес, ақыл тілегімді. Мерекең құтты болсын. Ал құрметті жамағаттар, бауырлар, туыстар, ағайындар, жағаттар. Енді бірі жаңа біздің тойбастары дейміз айтып кетті. Мына дәмелі зейнеткер ол. Жора жолдастары, туған туыс, бауырларын, құдаларын, дәмелерін, достарын, көршілерін, бәрін жинап біле. Мұны да үлкен зәуірінде зейнеткерлікке шыққандығын бізге дәлелдеп соны көрсетіп жатыр. Енді мені айналайын, осы тектің, осы жұрағаттың, осының несі ең үлкені қалған мен. Менен үлкен апамыз бар, енді осы 88-де, содан кейінгі осы әулеттің үлкені мен. Сондықтан да анау-нау деген қарамай, мен де осы дәмелімнің зейнетке шыққан несіне келейін деп келдім. Рахмет, көлік жіберіп, әтейім деп мені алғызып, осы халыққа, жұртқа таныстырайын. Мен осындай әтейім бар, бізге осындай не дегенде оған көптен көп өте рахмет. Екіншіден дәмелі, мен дәмелі пенсияға шыққанда сонда мен не болдым? Кеше ғана мынадай бір біттей ғана шүкірлеп жүгіріп жүретін дәмелі, бүгін міне зейнеткер болып, еңбегінің несінің арқасында осындай құрмет сыйға бөленіп отыр. Енді өмір деген нәрсе ойы көп, шұңқыры көп, белесі көп, қыралы көп, шұңқыры көп деген сияқты, соның талай несінен жас болса да өтті. Ал жолдасынан жастай қалды, үш бірдей өмір қалды, соларды асырады, ер жеткізді, білім берді, істеп жүріп, көрмеген қиыншылығы жоқ. Соларды міне азамат қалып өсіріп, жаңа өздерін көрдіңдер, ана туралы жырды айтып, анасына гүл сыйлап, соның бәрі сол дәмелінің
жігерлігі, дәмелігі, ерлігі, дәмелігі, азаматтығы, парасаттығы айналайын. Өмір жасым жақ болсын, денің сау болсын. Мына Зейнетіңнің қызығын көр. Мына балаларыңның енді көріп жатсын қызығын, әлде де бұрат көрмеген қызығын сен көр. Осылай жора жолдастарының арасында, туған туыс ағайындардың арасында сыйлы қадірлі бол, осылай өмірің ұзақ болып жүре бер еркелеп. Ал енді айналайындар, мынау зейтікке жетпегендеріңа дәмелінің жолын бер. Кластастары бар, нелер бар, солардың бәрі енді шығып жатыр ғой. Артында келе жатқан ұрпақтар нелер, солар дәмелінің жолын бер, осында зейтікке шығып жатсын. Өмір жасы жақ болсын, аспаны ашық болсын, дені сау болсын, туған туыс ағайындары аман болсын, еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Осындай қызық қуаныш бәрімізде де бола берсін, Алла соған жеткізсін. Амин. Кеш жарық, құрметті ағайын, туған туыстар, мынау бүгін өте тамаша той болып жатыр. Айтшыма қызы дәмелі, Нұрлығайдың шешесі. Міне бүгін той өте тамаша, құрметті ағай. Несімен тамаша дейсі ғой? Күлдеу жаңағы бір оқыған класпен ол ретке кездесі, директор школ дейді ғой. Көз алымызға жаңа жас алып жатырмыз. Құрметті құдағайлары мен туған туыстары, бүгін өте тамаша той болып жатыр. Сол себепті айтайын деген, мінекей Айтшыманың балалары, бірнеше ағайынды туған туыстар, құрметті қызым айналайын, қызым деу олар, мен бұл кісілердің жездесімін, талай мынау Келес деген жерді білесіңдер, Ну орман ағаш, соншама санатория балалардың несі бар, сонда нағашыларымыздың барған сайын сондай қарсы алатын. Міне соның шешесіне тартқан Дәмелі деген мынау қызымыз. Дәмелі мен көптің алдында айтқым келеді, көп рахмет балаларына, міне жаңа балалары, қыздары сценариймен қандай тамаша шығып жатыр. Құрметті айналайын, неге пенсияға шықтың деп әуелі бізге келіп қуанышымды айтып жатсын. Соның жемісін көр балапаным. Балапандарына осы қосқан қызығын көре бер. Құрметті атына класниктері, сіздерге рахмет. Бұл ретке кездесетін шаруа айналайындар. Міне класстастар мен директор школдарымызға сіздерге бір рахмет бар. Бұл ретке кездесетін шаруа. Сол себепті сол класстас достарыңа рахмет келген. Туған туыстарыңа, құда-құдағайларыңа, жолдас жораларыңа ақ тілеп тілеп осы шаңыраққа тек қана қызыққа жиналуға жазсын құрметті ағайын туғаныштар. Дәмелі жан, балалар, мінекі айналайын балалар, өскен қызметтің өсе берсін айналайын. Мен өте қуанышты болдым. Бір класстың атына жазғанда балалары деген уақытта қалай келмесін. Шешелеріңе 100 жыл тілеймін, сіздерге 1000 жылдық айналайын. Бақытты болыңдар. Ал дәмен, туыстар, мен де өзімді айта кетейін, мынау біз енді бір дәменге жиенбіз. Біздің шешеміз, бұлардың апайлары, жаңағы сөйлеген Теміртас атайымыз біздің үлкен нағашымыз. Енді мен балалардың үлкені, осы дәмен біздің көзіміздің алдында туған. Осы балалардың бәрі Айтшыма атайымыз, Нұрлығайым, біздің енді ауылда, бір ағайын болып өсіп өнгенбіз. Дәмен, енді көп айтпай қоян, дәменнің мінезі кішкентай кезінен белгіледі. Бұл жылап атып күліп ататын. Сондайды білесіздер ме, жылайды и күліп одновременно. Қандай бұл жүрегі кең, өзі кең. Арасында біз сөйлеп таламыз енді үлкендігіміз. Ондайды бір ренжімек көтереді. Енді біз басқа жақта тұрып, сосын енді Астанаға келгенде естідік. Дәменнің бір қиындықтары бастан өткен. Соның бәрі енді ұмыт болсын, тек саған Алла Тағала енді рахатын жазсын, балаларыңды жаңап көрдік. Анамына балабындай той жасай алмайды. Енді қызың бар, құдағиың бар қолымдағы, бағана басқа құдағыларын танымайым, әлгі қызыңның енесі бәрі. Енді бұлардың бабушкасы болған үлкен әже дейтін біз, бүкіл әулет оның әже дейтін. Сәргенбір дейді. Ал біз оқсын әже дейміз. Сондай таза,
балалардың палсон кейін жуғанда искеп-искеп жуатын, енді аяп еттіңдер соны айтты деп. Сол бабушкадан бұлар тәрбие алды, салдыны, ботагөз, дәмен бәрін жақсы көретін. Енді Жаңбырбай туғанда ол туды деп, енді бүкіл ауыл қуанған. Сол Жаңбырбайды жаңа көргенде жоқпын. Ал енді балалар, туыстары, дәменнің апалары, сіңлілері, інілері аман болыңдар, бар болыңдар. Енді мынандай той жасаватсыңдар, келген адамдардың көңілі білініп тұр, саған ақ көңіл, мен ақ ниетпен келген. Той жақсы өтсін, өмір жасың ұзақ болсын. Дәмелі міне, еңгені қайырлы болсын, құтты болсын. Енді жамандықты артта қалды. Аллаға шүкір, енді біз астына келгенде қиыншылықты көрдік. Міне, балаларды ержеткізіп, өз қолы өз аузына жетті. Аллаға шүкір, тәуба. Енелі көрміз, енді шүмірі көр, шүмшелай көр бәрін. Қоз ақшанды қызыққа жұмсап, жақсы демалып ойнап, балаларының арасында жүрдім. Құрметті ағайын, туған туыстар, мына менің балдызымның өсі өнген жерінің сөз жердің рухалы кеңестің ресходын директор келіп тұр. Қандай тамаша көрді. Құрметті қонақтар, жерлестер, Нашканың туған туыстары, құдағынағайлары, мен аздап бастайын. 74 жылы кеңес ресхозы дейін, орман шаруашылығында мен оқу бітіргесін келіп, жұмыс істедім. Сонда енді 74 жылы Дашка үшін мектепте оқи шығып, иә. Онда мына Теміртас Рамазановичтің інісі Айчима папкасы. Бізде бәлен жыл механизаторы трактор жүргізді. Күні түні қай жұмыс болсын жақсы атқарып жүрді. Мамасы бізде лес қолында күлетші болып істейді. Мен соғысыларды өзім жасында болсам да, директор болған уақытта пенсия шығарам. Енді мына Дашкаға да келіп отырмын пенсиясына. Рахмет бізді сыйлап шақырғаныңа. Біз өзі бұрындан ойлайтынбыз, Дашка бір. Жылдам тез айлып, тез жұмыс істеп. Баяғыда бір Кореяға түкенге барғанда жүгіріп тұрмын, Дашка ма деймін, Дашка деймін. Түкенші болды. Өзіңе рахмет. Папка, мамкалары қарапайым жақсы адамдар болды. Енді мен жас болсам да жылда қонаққа шақырады. Өш қандай туыстығымыз да жоқ. Сонан енді өте жақсы адам болды. Жаңбырбай, Бола, жаңа әлия, Ботагөз, бәрі алдымызда өсті. Мен дедім өзі 4-5 жыл зейнеткермін. Саған зор денсаулық, балаларым қызығын көр, өте қуаныштымыз. Мен өші көп жыламай, жаңа жылап жүрдім мұны. Балалар өлең айтып шығады. Күлбаш айтып, мұны жылап атсын да деп. Өте қуаныштымыз. Кеңес ауылы, үлкен ауыл. Қай жерге бармаса кеңес кісілер шығады. Мен өзім ойлаймын. Астанаға келсін кеңес, Степногорск кеңес, Ақкөл кеңес. Енді әртүрлі түкен қызмет, әртүрлі жағдай жұмыста жүреді. Құрманам өзі. Дашка, саған зор денсаулық. Осылай алға Қазақстан дейді ғой, алға деп мына балалар немерелерді алға бере бер. Еліміз аман болсын. Осындай тойлар бола берсін. Бәріңіз зор денсаулық. Ортамызда мына Теміртас Рамазанға шақырғанымыз сияқты жүре берсін. Артынан біз жүре берейік. Әдемелі туғанның болмады, туғасын. Және мына үлкендер жақсы-жақсы сөздерді айтып жатыр. Әрине ол сөздердің ішінде қарап отырсам, ауыртты көрген жағдайда болған екен. Бірақ бүгін мына тойда отырып мен сізге ауыртпалық
көрдім деп айта алмаймын. Өйткені мына жігіттер жаңа әлемнің жарығы деп сыйлады сіз деп сізге бір ардагер айтқан кезде дәл осындай кісі ауыртпалық көрді деп мен айта алмаймын. Өйткені мынадай әдемі әдемі жігіттерді дүниеге әкелу, оларға осындай тәлім тәрбие беру, оларды осындай қатарға қосу деген ауыртпалық көрмесіне қолдан келе білмейді. Негізі қалай болмаған күнде сіз өте көп елге сіңірдіңіз, жаңа біздер айтып тұрған осы құтқарушылар. Ендеше сізге сол сөзге қосылып мен де бақыт тілеймін. Бақытты болыңыз, осы балалардың жемісін көріңіз енді. Қызықтарыңыз қызық қалмаса берсін. Жоқ, құрметті қонақтарым, Даша, сенің пенсияға шыққан қайғы болсын. Бұған жеткен де бар, жетпеген де бар. Дашаның бәрін айтады ғой, бәрін көрді де. Көрді де, жақсылықты да істейтін көңілі бар. Бастықтан біздің екі студентімізді 2000 жылы үйінде ұстап, ол жоққа өмірге шығарған осы қыз деп айтайын деймін. Ол сол жеңіл қолымен, міне қазір жылдар төрт қызмет істеп, үйлі баран болып жатыр. Дашаңызды құдалыққа да бәрін алып шығамыз, потом шығамыз. Вперед, Даша, прясканда, орысшасында, қазақшасында айтып шығады. Очень жақсы, келешек. Рас, тұр, балаларым қызымды. Рамиля, Мәртейдеті, шыққан құтты болсын, қақшанды, етерек сау. Жарымға айтылған көлдер көптеген әметап қосынан, біздеңіз бар қалымыз. Қауқалдарын немерелерін қызым көрі берді. Әрқашанда тілектің денсаулық, Германия қашанстан, яғыл. Құзда ойлаған адамына кетектері. Қалай қарамадым, мен сөз сөйлемедім. Дәмелі құдағайым, той құтты болсын, жүзге жет, денсаулығым құтты болсын. Осы балаларға көп-көп рахмет. Мен жаңымынды тойлағанда өзің көзім жасын көріп жүрдім. Ана салтанат бар, кімдер мен оларды баяғыда мен білем ғой. Осы бақ қызығын көре бер, немереше өресі. Мен өзім ара 77-ге келем, Алла қаласа. 14-15 мен немерем бар. 13 шөберем бар. Мені жолымда берсін. Бар денсаулық, ас баласы болсын. Ақшалары көп болсын. Балапандарына ортасы жүре бер осылай жаңа. Ала не айтайын? Тұзды желаю здоровья, здоровья, все. Самое главное. Ал енді мен жақсы-жақсы сөз айтып жатыр, мен қосыламын. Самое главное, сенің денің сау болсын, балаларың аман болсын. Немере сүйетін, енді шүпіреде сүйетін алға жаз. Рахмет, шапалақ соғайықшы, қошемет көрсетейік. Ал енді біздің осынау қуанышта жүгіре жүрек тебіреп, жақсы бүтілек айтқан көгіміздің бір жақсы айтатын әні бар екен. Қосылып тыңдай отырайық. Мен өлеңші емеспін, мынау Дашаға арналған. Мен қазақ қыздарына қайран қалам, жанары жаны жаздай жайраңдалам. Қызысы елдің құрғы деген сөзді қапысыз қалай айтқан қайрым бабам. Қызысы елдің құрғы деген сөзді қапысыз қалай айтқан қайрым бабам. Мұмысын бермеу үшін жатқа қолдан ару ораз болдым ай, атқа қонған. Ла-ла-ла-ла-ла. Шапаласа лай, қаргелі көтеріп сөйт көтсейік бір жақсылап. Рахмет, рахмет. Дәмбеді де көрдіңіз бе, сізді жігіттер қыз деп атырын. Можа тапшайын зарестінейтіз. Береге қаптауызды. Сөйт көтсейік, қаргелі естерікі бір жақсы сөйт көтсейік. Ал құрметті қонақтар, ағай туыс бауырлар, бүгін жақсы той. Олан асыр береге, береге. Ал қояйық қанеге, предлагаю поднять бокалы, друзья, за вышесказанные прекрасные пожелания. Дәм ауыр отырыңыздар.
кеш болғалы тұрған жайы бар ағайындар. Жаңа тойдың басында баршаларыңызға лотерея билеттерін көрсетті. Мүмкін болса сатып алыңыздар. Имеются очень ценные, хорошие, прекрасные, полезные подарки. Алып отырмыз, бізде билеттер бар шығарайлы, қыздар осында жүр. Пока 200 теңге қойдым. Асқалым кереметен, ана сені өмір бойы керек етемін. Әке де бұл өмірге керек екен, ананың орны бірақ әрқашанда бөлек екен дейді ағайын. Жақсы бірде малдарыңызға келіп отыр, астарыңыз дәмді, өміріңіз мәнді болсын. Жаңа бірінші тілекті айтқан апалардың арасында бір әдемі керемет апамыз, менің жасым 70-ден асты, Құдайға шүкір сол жастығы жетті деген апамыз ән айтып беремін деп еді бізге. Келіңіз шортаға. Расцвела подогошка, пела снежная вишня, и за тучкой далекой показалась луна. Все подружки по барам в тишине разбрелись,
Подготовили очень хорошие подарки. Ем бицену хонатарымызга, ем тамаша сыйлықтарымызда дайындап отырмыз. Біз мағыналы мәнді, сәнді, дәмді тілектей отырып, ортамызға біздің дәмелі ананың, дәмелі ханымның, дәмелі құдағидың осы уақыттан бері араласқан, құрласқан құдағилары Төлеутай, Бағыш, Үрхия, Айман, Жұмабай, Ғайни, Гүлназия, Сансызбай, Қайны Жамал, Ай Жамал, Гүзел Жамалды, Гуля, Ғазиза, Серік, Разия, Кенжебай, Райхан, Хамид Роза, Қайролда, Зада, Дүйсен Бақыт, Жұман Елеусіз, Ғалия, Сергей Зүлфия, Бауыржан Гүлден, Қадырбек Гүлсан, Ерік Гүлнар, Дауылбай Құралай, Абай Маржан, Ғалым Айсұлу Темірбек Бағдар. Это только құдалар, друзья. Құда балалар мен құдашалар, Рима, Альфира, Жанат Айнура, Жаслан Алия, барша құда құдағилар, келіңіздер. Самый активный, самый темпераментный ходовой поездок. А, да вы что? Все, вам простительно, можно. Кет, улыбался хурмет хаум. Бай босу. А, куп сіздер, джеге-джеге то сұрауға болады негізі, я. Бір, төрдеуіміз тілек айтамызып шығыңызды, лакса исключение. Төрдеуіміз тілек айтамызып шығайықта, қалғанымыз қосыла отырайық, бейлейік шатанайық. Ага, сен мал той құтты болсын, әге
әр адамның бір аңсаған арманы болады. Біреу айтады, балам, үйлендірейін, мен біреу айтады, өзім тұрмысқа шығайын дейді, біреу айтады. Сондықтан сен өзің зейнетке шыққанда той істеп, өзің-өзің той, мына бала шағаның өскенін, жеткенін, бәлен жұмыс істеп, осындай жеңіске жеткенін, осы тойын сені құтты болсын, әрі бүгін сені туған күнің дейді, пяти девять четырнадцать, соның бәрі құтты болсын. Бала шағаң аман болсын. Ең бірді өмірді не сүреміз, ең бірінші бала шаға деп сүрем. Аға, өмірді өзімді өтіп өтеміз. Сен молодецсің, бала шаға келіп, өз қыздың немерелерді өз қызып отырсың. Міне, бұл нәзем мен екеуі тату тәтті. Төлегенің жоқтығын білдірмей өтсің деп, сол бала шаға сөзсін. Қанша өмірлерің бар, сол бірге сол. Бұл нәзем жалғысың деп өтіп. Алай, туған туыстар, көбіне осындай тойда кездесеміз. Бәрінің отбасында мамдық болсын, жақсы болсын, осындай той әр үйде болсын. Сонсын алып, алып қойды байқайды. Құрметті қонақ, құрметті құрметтілер. Міне бүгін Дәмелі құдағайдың тойына келіп отырмыз. Мен енді өзіміздің Құсайын әулетінен енді бір тілек білдіріп отырмын. Сол зейнеткер атағымның қайырлы болсын. Өзі жас келгенімен бірге араласып жүрміз. Енді мына құдағай болды. Мұрат марқұм еді өзімнің құрдасым. Біз енді қарағанды Мұрат екеуміз көміз. Біз әлі пенсияға жете алмаймыз. Мен әлі пенсияға шығады. Жоған таңғаламын мына үкіметтің несіне. Жарайды ол бәрі күлкі ойын. Құдағи бақытты ол семьяда. Туған туысқандар осылай ыңғай ойын неге жиналатын болсын. Балаларын аман болсын деп бүгін құрметтеп сыйлап отыр. Өскелі хан немерелер аман болып, соның қызығына тойынып, соны қызықтай бер, тіреуші болып, бақытшы болып, соның арасына қойды. Үлкен құдам, қызын алып отырмыз, Есхан балам осы. Қашыма тілек айтады, құдағи, бүгінгі үлкен той, қайыр болсын, өмір жасын ұзақ болсын, енді осы балдардың қызығына тоймай, немере көріп отырсын, шөгіре көріп, енді сол сенің жолыңды пенсияға шықпаған бізге берсін. Мен не айтамын, мен балаларға көптің көп рахмет, мен Салтуша, Эсхан, Ерхан, осы бәріне мынандай той жасап отырғанда өте ризамыз. Осы қауымға дейтін осындай той әр үйде болатын болсын, еніміз сау болсын, ашық аспан тілеймін, көптің көп рахмет. Бүгін құдағиымыз қызын алып отырмыз. Ал Дәмелі құдағи. Ал Дәмелі құдағи. Бір кезде Дәмелі сен Кореяға келін болып түстің. Мінекі осы Корея елде осы балапандарын туып өсіп, ер жетіп, бүгінде саған той істеп отыр. Өте қуаныштымын балапандарына. Саған тілейтін зор денсаулық. Мынау зейнетінің қызығын көр, балапандардың қызығын көр, өсіп келатқан немерелердің қызығын көр, немере көр, шөбере көр, шөпшек көр. Алла жазсын, аман бол. Осы ағайын туыстар бәрі аман болсын. Саған тек зор денсаулық тілеймін. Дәмелі құдағи, мынау зейнеттікке шыққан туған қайырлы құтты болсын, елбасың сау болсын. Мынау Дәмелі деген кісі өзі өте ақ көңілі, аузына шы жүрегі көрінетін Құдай тағала беретін адам. Сол мына балапандарға көптен көп рахмет. Осындай үлкен жақсы той жасап отыр. Осындай той болмаған үйге жұғысты болсын. Не тілеген тілегіңе жет, елің сау болып, ауызбен сақтамен шөбере сүйіп. Құрметті ағайындар, сіздерді бір ауыз сабырға шақырсақ. Мынау үлкен түстеріңізге қарап отырып, жам жасы басымен сіздерге тиішімді байқайлаған ұят дүние. Сондықтан тойдың басында ең болмаса, е? Әне жеші не дошли до кондиции, правильно? Давайте пока потише себе поведем. Да,
тынышырақ болайық ағайындар. Тілек тыңдайық. Мынау есеп беру кеші болғаннан кейін бәрі жүрек жарды айтқысы келеді. Қазір сіздер шықсаңыздар, сіздер де айтқыларыңыз келіп тұрады. Сондықтан да мүмкін болса тілек тыңдайық. Ал біз қысқа айтуға тырысамыз. Ал енді мен бүгін енді өте қуаныштымын осындай тойда. Куә болып отырмыз міне осындай тойға. Әдемі той. Құтты болсын. Біз енді свежий құдағымыз. Қызал болдыңыз. Сол, енді осындай тойлар бола берсін. Тек қана өзіңіз қандай ақ жарқын, сондай өміріңіз жалғассын, солай болып, әдемі болып. Енді я хотела бы вам песню. Но сначала мы поаплодируем. Пожалуйста, сейчас полосок кое содан соң сфоткаемся на память. Құрмет жиналған қауым. Дәмелі құдағи. Сіз болсаңыз. Ал, сізге мыңда бір рахмет. Біз мынау былай айтқанда құданың құдасы, құдан қойдың сорпасы дейді. Мына біз Гүлназия апамыздың інілеріміз, бауырлар бөлесіміз. Енді сіз денсаулығыңыз мықты болсын, өмір ұзақ ұзақ болсын. Сіздің жаңағы мынау үлкен кісілер айтып жатыр, жүрегіңіз сондай нәзік, сондай мейірманды азаматша деп айтып жатыр. Арасында біз күлеміз оның бәріне. Осы мынау Гүлназия апамыздың немересін өзінен алшақтатпай, салтанатты жаңағы екі немересін жанында ұстап, өзіңізді бірге қол бастап, сол Гүлназия апамыздың былай айтқаны мұңайтпай жанында ұстап, құрметтеп, біріңізді құдағи ретінде құрметтеп жүргеніңізге рахмет. Өмір ұзақ ұзақ болсын. Бар рахмет Алладан болсын сізге. Құрметтің бәрі Алладан болсын. Жақсылықтың бәрі алдыңызда болады деп ойлаймын. Мынандай соқталдай азаматтар балаларыңызды өсіріп оқығанда рахмет сізге. Бәріміз разымыз сіздің осы тойыңызға. Арасын жақсы кесіп. Гүлназия апам, сестренка болғасын, сіздер де бізге бөтен емессіздер. Ал туған туыс, ағайын, құда жегі жәрді, мұна кісі дәмеліміздің құдағы, екен бір түйеде құрдас біз. Бір күні бір жыл тудық. Сол жыл туған адам да жақсы адам болар. Алла тағала береді, Алла сізге бере берсін. Балашағыңыз қызын қойыңыз, немерелеріңіз өсе берсін, шөбере сүйіңіз. Осылай жылда той деген есе берейік. Рахмет сіздерге. Ассалау алейкум, құрметті той иегерлері мен той куәгерлері. Біріншіден айтатыным, мен мына жаңа мына кісі айтып кетті ғой, мен де құданың құдасымын. Сондықтан осы тойдың куәгері болғаны өте қуаныштымын. Мына қазақ халқымызда өте асыл сөздер бар. Жұмақтың кілті ананың аяғының астында дейді. Міне балалары міне ананың ақ сүтін ақтап үлкен мынау ғимаратта той жасап жатыр. Сондықтан мен сенемін, мына балдардың қолында жұмақтың кілті. Тойларыңыз құтты болсын. Ал, Дамиле, когда-то были подругами, енді құдағи болдым міне. Бүгін міне балаларын үлкен той жасап жатыр, сол той қайырлы болсын. Алған пенсияның қызығын көр, денің сау болсын, балаларың аман болып, ертен сені қуанышқа бөле берсін. Сол айтатын, енді осы жасқа тағы да кел, тек қана жолың ақ болсын. Бағана бір атамыз айтып кетті ғой, қандай өмір кештің басыңнан сол ұмытылсын, осы жаңа өмір басталып, осындай жасқа тағы да келе бер. Кім болдық па? Дәмел деді. Сөйлемейтін ауызды қинамайық. Қосыламыз деп отыр. Все, если что все... Құдағи, бақытты мо. Президент самый короткий тост. Дядя, твой не скуптуозен, день не собозен. Санаторий, он чихвак, день зенит, тишина.
бәрекелді, бәрекелді, рахмет. Суретке түсейік, ағайындар, суретке түсейік, фото для истории. Деген музыка бар ма? Суретке, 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 суретке. Mama, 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 Maria, mama.
Ал енді құрметті қауым, міне бүгін Құдайға шүкір ешқандай басқа жұмыстарға қарамай, өз істерімізді тастап, бүгін Дәмелі ханымның мерекесі, берекесі, Дәмелі анамыз, құдағиымыз, көршіміз, досымыз, кластасымыз 18-ге толып, самая молодая пенсионерочка атанып отыр деп бәрекелді. Бәріміз осы сағын басына келіп отырмыз. Ең рұқсат болса, мен сол молодая пенсионерочканы ортаға шақырып келіп отыр өзің жеке. Шапалақ соғып қошемет көрсетіп қойыңыздаршы. Дамы господа, самая молодая пенсионерка этого вечера. Дәмелі ханым, вы одна, келіңіз шоға! Пенсионерка, Майндар. Если вы не согласны с тем, что она не похожа на пенсионерочку, аплодируйте, пожалуйста. Вы еще молоды. Вообще вы узнали. Пенсионерочки мы скордон сдерма. Галстук там пионерочка попала. Рахмет. Енді былай істейік. Құрметті көпшілік, мен көп жерде сұраймын, тағы да сұрағым келіп отыр. Три главные плюсы Дәмелі тетенің. Кроме того, что она умная, добрая и чересчур красивая. Кроме них, поднимаем ручки, самые главные плюсы, которые отличают Дәмелі ханым от других. Аймана Тюгеевна. Реактивная, не активная, а реактивная Дәмелі ханымға. Шапалақ соғып қойыңыздар. Какая? Компанейская шапалақ. Ребята, сюда у вас и мужчина, мы вас слушаем. Какая? Цель что сделанная? Целеустремленная! Шапала солнца, а? Стоп. Одноклассница. Плюс, а? Талантливая во всем. Шапала солнца. Так, реактивная. Целеустремленная, компанейская и... Женщина-бомба! Вау! Если она женщина-бомба, где ваши бомбические аплодисменты? Это да, но конкретно где во? Вот. Сногсшибательная! А ресницы какие, да? Незаменимая ничем и никем. Супер! Ну я буду так все сгребать. Айди все. Целеустремленная, компанейская, реактивная, незаменимая. Во! Это все про вас. Давайте еще один. Все, последний. Куда ты? Это мы знаем. Мы в курсе. Непредсказуемая? Кайфовая? Креативная? Боевая и демократичная. Демократичная, честная, имеется в виду. Так, Джакса, не то что наше правительство, да? У медали две стороны. Где плюсы, там всегда... Ой, мой, серый куда? Бірінші мұрты көрінді. Айтыңызшы. Супер сваха. У медали две стороны, где плюсы, там всегда присутствуют минусы. Что, можно? Поехали, минусы! Только минусы! Стоп, есть минус, есть, я знал! А, да? Курицу, хазатлага минусу, чок пустыз, джакпайс. Нету минусов, это ее главный минус. Так, чокпа! Это опасно. Опасная женщина. Лучше молчать. Даже самый здоровый человек этого зала уже боится что-то говорить. Тогда, хромет такой человек, Шапаласова Куэль, перед вами реактивная, компанейская, душевная, мама-воз, супер-сваха, реактивная, но очень опасная женщина. Дәмелі Ажымаевна! Если можно, поднимем бокалы.
стаканнарымызды көтерейікші, стоя, с локтя и до дна за такую супер-женщину. За Эмиле Айшумановну! Ал енді рұқсат болса, құрметті қонақтар, жақсы демалып қойған болсаңыздар, расслабьтесь и смотрите и любуйтесь. Алдарыңызда біздің құрметті Дәмел ханымның жақсылығына арнай жиналып отырған өзінің құрметті ұстаздары Жұмабике Мукашаевна мен Алима Есмұхамбетовна бастаған самая хитовая категория этого сезона в казахских свадьбах. В смысле пионерочки. Супер, супер. Рахмет, рахмет. Құдай ау жалғысы сондай сөйлесем, сіздің ауылдың қыздары бәрі сондай. Все мы огонь, огонь, прям вау. Жігіттерге мен отвечаем, но қыздары мама. Супер. Алпыстың қыздары ма? Выпуск 1977. Нағыз бұзып болған қойдым кезінде. Первый атаман. Супер. Мереке құтты болсын. Ал, класстастар, вы самые счастливые гости этого вечера, потому что сегодня ваш день. Бүгін сіздердің күндеріңіз, сіздердің класстастарыңыздың жақсылығы, қуанышы. Сондықтан да сіздерге сөз. Кім бастайды? По росту, по возрасту. Учителя, учителя. По волосу, по мере их отсутствия и присутствия. Ұстаздар сөйлесін ағайында, шапалақ соғыңыздар ғанеге. Құрметті қауым, бүгін міне дәмелі зейнетке шығып, даже не верится. Мені дәмеліні, мен 75-тен 77-ге дейін оқыған. Сол дәмелі бүгін міне айтып жатырсыздар ғой. Позитивная, активная, организатор очень хороший. Это вот чувствуется по количество ребят, которые сегодня присутствуют в этом зале. Это говорит о том, что ее все любят и уважают. Это, наверное, почти весь класс собрался. Вас было 24, да, кажется? Половина не пришла. Сергей Чеханов, Уральск, Ленинград ушел. В
Валентина Фоменко заболела сегодня, давление высокое. Кто еще такой? Айгуль Ашимекова, там свадьба. Мафруза, свадьба. Ну, такой вот Аягаста, братья женятся, сестры женятся. Вот так ни половина не приехала. Очень приятно. Большое спасибо, хочу сказать. Я многих ребят после выпуска так и не видела. Вот 42 года прошло с тех пор. Мне очень радостно видеть их. Я многих даже не узнаю. Я желаю Дамельсова. Үлкен зорне сауғы. Осы балларын ойындай шарсы мереке ұйымдастырып жатыр саған. Сол балларын аман болсын. Солардың қызығын рахатын көр. Менің сау болсын. Осындай көп. Көп міне халық жиналып отыр, бәрінде сені сыйлағандықтан, сол сыйластықтан сені Алла айырмасын. Бәріне де сыйлы бол, міне кластастарым қаншама жиналып отыр. Сен 40 жыл болды біздің оқу бітіргелі, будем встречаться деп. Енді не айтайын, міне балалар бәрінде көл-көн азамат болды. Бәрі оқу бітірді, кейбіреулері ұжа ата әже болған шығар. Бәрі де құтты болсын, дендерің сау болсын. Жемісті, еңбектерің жемісті болсын. Жетістіктіге жете беріңдер. Осы отырған қауымға тілейтінім, еліміз осындай аман болып, тыныштық болып, осы балаларымыз осындай той жасап беретін шамалары болсын. Еліміз тек аман болсын. Дамиле, өте қуаныштымын бүгін сенің мынандай қуанышыңа. Кластастарыңды жинап жатсыңдар. Кей балаларды танымай қалып жатырмын, жаңа бауыржанды танымай сұрап жатырмын. Иә, Дамиле кейін Алима кеткеннен кейін мен қалдым мектепте. Өте жақсы сондай емшіл қажаншымен жаншым арқым айтатын. Сен мұғалім бол, сен өте жақсы организаторсың деп оған көнбей кетті. Мен кейін міне Дамиленің балаларын оқыттым. Дамиленің баласын, келінін оқыттым, менің оқушыларым. Сондай қуаныштымын бүгін мынандай жақсы жиылып отырғандарымызға. Көп рахмет саған, көп денсаулық тілеймін. Иә, өткен басыңнан өткен қиыншылықтар бәрі өтілсін, неге қандай жақсы қуаныш. Балапандарыңа көптеген көп рахмет. Сен осындай қызықтап, достарыңды, туыстарыңды бәрін жинап жатқандарыңа бақытты бол жаным. Поздравляю тебя с днем рождения и с выходом на пенсию за меня. Нелегкая жизнь трудовая у тебя осталась позади. Ты помни, милая, родная, ты на результаты погляди. Уютный дом есть, дети, внуки, мы обожаем все тебя. Ты знай, на пенсии от скуки страдать не будешь никогда. Вот они. Я тебя поздравляю. Желаю тебе здоровья. Здоровья твоим родным и близким. Уважения от родных и близких. Верных и добрых друзей тебе. Будь всегда такой энергичной, оптимисткой нашей. Пусть твои силы, энергетика не покидает тебя на долгие годы. Пусть тебя окружает только смех, радость, уют. Счастья тебе, всем присутствующим здоровья. Даша поздравляет тебя всего от всей души, крепкого здоровья, пенсионного возраста ты достигла, но не как говорится, теряй, не сиди дома перед телевизором, там, сериалы и так далее. Тебе ни этого не дано. Так что вперед, оптимизм, у тебя он выше этого, выше крыш. Мы тебя всегда ждем, поддерживаем, всегда вместе. Здоровья тебе, здоровья твоим близким, чтобы мы таким же одноклассники всегда собирались. Главное за нас, за одноклассников. Поздравляю еще тебя! Я
бабушка, мама. И всего тебе желаю хорошего в этой жизни. Я не знала, что у тебя есть дочь, прости, пожалуйста. Я не знала. Дашара, я волнуюсь вместе с тобой, Дашара. Аллажит Кызбосхугу жеттік мне. Ерхан, Исхан, Салтанат, Дармызы, Холмызы, Тұрмызывал, бірге өстірдік балларды. Ау кейісте бірге тұрып, Калининға кетсен, Калининға дейін бардық соңынан, одан Астанада кездестік. Дашинга, столько трудностей перенесла. Енді мұна бүгінгі бақытты, ты от души заслуживаешь. Мұраттың барында айтушы едің ғой, мен бақыттымын деп. Енді Мұрат өдінел болғаннан кейін міне балаларым жанында сен бақыттысың. Бүгінгі күнде Мұраттың жоғын білдірмей екі балам қашанда Салтушы, айналайын, сендерге көптің ғой, бірақ мен. Даша, мы бесконечно рады за тебя. Ортамызда жүру бер. Осындай бір адам керек, заводила. Молодец. Жаман жасырып, жасына асырып, келіндерің, балаларың қашанда жарқырап жүресің. Алып осыдан айырмасын, кәріліктің шыңына жететін бол. Тебе побольше внуков, правнуков. Соң бәрін бірге көрейік. Класстаста. Бәрін жаңа алдындағы үлкен кісілер айтып кетті тілектерді, солдың үлкен кісілер тілектеріне қосылып, бәрін айтқан алдындағы кісілер тілектеріне қосылып, жаңа тілектер балаңыздарына шалсын. Бұл Даша, бүгінгі мына моменты, это исторический моменты жизни. Потом жаңа тамада айтқанды ғой, хорошее качество Даши, скажите. Мен қолымды көтеріп айтайын деген. Как-то не получилось сказать. Но все равно я сейчас скажу, дали мне микрофон, давно расскажу. Хорошие твои качества. Даша, сегодня ты даешь. Можно двояко понять. Даша, ты сегодня даешь. Можно в хорошем смысле, можно в плохом смысле. В общем, Даша, я говорю, мы с ним были стазом, знаете, как твой. Наш директор покойный, покажи же, уже сказал про тебя, что у тебя хорошая организация способностей. Действительно, у тебя он прозорливый был, оказывается, хозяин Жумажан. Организация способности у тебя хорошие. Сегодня ты, Даша, даешь. Ага, хазыр, зажигаешь, ты войдет, даешь у нас. Зажигаешь, Даша, зажигаешь. Рахмет, а выливайте все одноклассники вместе. Целый день морозит, в небе туча висит, пролетает конец, муравьиный торец, клялый муравьи, жалула-лула, гарибы не мои, жалула-лула, утепляйте дома, скоро будет зима, клялый муравьи, жалула-лула, гарибы не мои, жалула-лула.
Рахмет, армандастар, достар, может пофоткаемся? Суретке цикари, фото для истории. Дамы и господа, одноклассницам, одноклассникам, где ваши аплодисменты? Шапалах салыңыздар, қошемет көрсетіңіздер. Мереке құтты болсын. И одноклассницам, вы это заслужили. Рахмет, вы все супер. Ребята 60-го года рождения, просто муа, просто. Они все сегодня дают, ну или зажигают, не знаю. Мереке құтты болсын, ағайын. Той-той қыласын, естерке сөйлікке түсіңіздер, содан соң. Поехали, армандастар, құрдастар. Бірде-бірде бірге насқа деді, бәрімізде өмір.
Thank you.